Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым – халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым – тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші – Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай ақ кел дағы отал менен. Түтін түтер, өз өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұраса егер менен. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгіп аспанымнан, Ақтау, Алтай, Арқа, Алатауға.